Хайырлы кешесеміз сеферді айналықлар тапшырудың бәйрем алды шығарылышы. Бүгін компанияның қайбір падырзинлері шендігінен че есарбыз. Шулайық нефтекен жамғетінде еңайыл бәйрем оңайынан ұздырылған шараларыны яқтыртырбыз. Алдағы ерт сәғетті. Нефтекен жамғетінден еңайыл күштен әші. Падырақларыны алдық, бәйрем бі кәйбет, ұшады. Ағымнарына автомат рәуіште контролдәтті атырған мақсу жайламаларын аштырылған. Ел ақыры нәтижелер ясар вақыт. Үш производство жіберілі, бірісі КДИ-ін деген, екіншісі МПК, үшіншісі ТПК. Алар қабызың үшлілер. Олигомерлар һәм гликоллер заводының ПТО бөлігі инженері Регина Кузнецова білен әңгеме. Әхәзір әлігі қан башқа яңалықлар турында тұлырағы етіп сілер біз. Бүгін Түбән Камы нефт-химиясы комбинатының бірінші генерал директоры Николай Лимаевның үлген күні. Шулайда нефтекен жәмәті жетекшілері оның хейкеліне шешеклер салды. Кіші өзі ек, ләкен аны халық ұнытмай. Замандашларығына түгіл, алардан сын келген бұғынлар да хүрмет білен іске ала. Николай Лимаев шундай улуг шахсларның берсе, ихтирамның иң зурысы Түбән Камыда көрсәтле. Бүгін уздырылған митинг шуның матур бір дәлелі. Жәмғиетте Лимаевтың туған күніндегі түгел, бүйік жиңу күні, химиклар күні, һәм башқа датлар оңайынан да оның хайкеліне шешеклер салу матур традицияға айлануы шуны расылай. Иқтибар 27 декабрьда кешкі сағат 5-те Татарстан Дәулет Советы депутаты Азат Бекмурзин өз сайлаушыларын қабыл етешек. Гражданнарын қабыл ету Менделеев урамындағы 32-ші йорт адресінде болашақ. Олдан 37-19-90 телефон аша язылып көйерге мүмкін. Шушы күннәрдә нефтехим жәмғиәте администрациясы һәм профсоюз комитеты хезмәткәрләр һәм аларның балаларына нефтехим арена боз сарайында бәйрәмнәр оештыра. 3 яшьтән узган балалар өчен тамашалар инде тәмамланды. Әнәниләрне боз сарай фойесында яңа ел калейдоскобы дип аталган анимацияле әкияти тамаша көтә. Алга таба бәйрәм чараларыннан репортаж тәкъдим итәбез. Томаша онда башланырға тиеш болса да, балалар көпке алдан келген. Фойеде 3 яштан узған балаларына әкият геройлары қоршалды. Артистлар нәни томашачылар белән даралашты, түрлі ойындар ойыштырды. Күпләр әлеге шаранып, қорап бітірмеше, иң яхшы орынларға отыру мақсатынан бұз залына шықты. Чөнки бірнеше минуттан Екатеринбург шәһәреннән килгән артистлар, эльфлар қышқы урман сыры, боз үсті ғойлә мюзикл тәкъдим итәчәк. Тынлық. Біріншіден мұндай түрдегі мюзикл көпләр үшін яңалық, жетмесе оның темір ояқта башқарылуы, фигуралы хәрекетлер иқтибарны жәлеп етті. Әтиенлерге де балаларға да томаша бик ұшады. Подарақларын алдық, бәйрем бик әйбет, ұшады, көңілді қызларға, балаларға бик ұшуянда. Хәзер менә үйә кайтып, ашабыз да, ашыйбыз нәйләр бөтене. Без бәйрәмгә бүген килдек, беренче тапкыр. Менә 4 ел йөрибез инде яңа елдан. Менә әле бүген ледовышыга беренче тапкыр гына бирделәр безгә пригласительныйларны. И хәзер менә, менә шул бик ошады. Ә балалар бүләккә ничек шатланганнарын күрсәгез иде. Ә ул быел аеруча саллы. Әлбәттә, алар бу бүләкне әтиенис эшләгән нефтехим җәмгыяте администрациясы бирүен белми. Һәм кирәкмидер дә. Иң мөһиме бала канәгать һәм рәхмәтле. Бу бәйрәм кәйфе әле аның хәтерендә озак сакланыр. Мұнысы инде икенче шара. Бүген боз сарайында бәйрәм 3 яшкә кадәрге балалар өчен оештырылды. Әкият спектакльдәге рольләрнең кайберләрен нефтехимиклар үзләре башкара. Мындагы томаша геройлары ролендә таныш йөзләрне күрергә мөмкин иде. Әлбәттә, бәйрәмнең төп геройлары ул балалар. Алар төрле әкият геройлары костюмнары кигән, күбесе Кыш бабайдан бүләк алу өчен үз осталыкларын күрсәтте. Кулга кул тотышып, төрле җырлар башкарды. Әтенләр балаларның шатланганын күреп, предприятиегә зур рәхмәтләрен белдерде. Юлка бик ошады, вообще күңелле булды. Бийдек, хәзер инде подаркаларга барабыз. Бүген бәйрәмгә килдек, яңа ел чыршысына. Бик ошады безгә бу бәйрәм. Менә гаиләбез белән килдек. Балага бик ошады, күңелле сикердек, бийдек. Хәзер бүләккә төшәбез. Лесин Саитова, Марина Чернушкова, Нефтехим каналы.
28 декабрьда 5-ші яртыда нефтехимиклар паркында Чыршы мәйданчығын ашу тантанасы узачақ. Хәзір вақытта әзірлік ішілері бара. Міне шушы инде бейрәм символы. Яңа ел Чыршысының тире яғында бейрәмшә бизәлген һәм яқтыртылған сәүдә нүктәләре төзелгән. Паркның кіру-шығу урыннары һәм қоймасы үзенчәлекле иллюминация белән яқтыртылған. Бұздан ясалған сыннар да булачақ. Бейрәмгә килүчеләр алар янында фотоға төшә алачақ. Балаларға бигрәк тә шуғалаклар ошар дип ышанабыз. Йылдагыча яңа ел Чыршыларын шәһәребездә генә түгел, нефтехим җәмгыяте җирлегендә дә бизиләр. Бу гамәл матур традицияга үрелде. Алай гына да түгел, алар арасында бәйге уздырыла. Бәйрәм алдыннан махсус комиссия Чыршы шәһәрчекләрен карап чыга һәм җиңүчене билгеләй. Әйтергә кирәк, шәһәрчекләрнең бизәүдә кабатланулар юк. Әйе, нефтехимикларның бу эштә фантазияләре һәм осталыклары арта. Шуңа да аларны сәнгать эшләре дип атарга мөмкин. Соңгы елларда төзү материаллары буларак күбрәк боз кулланалар. Кыскасы, мында фантазия өчен мәйдан киң. Шушы көннәрдә Түбән Кама муниципаль районы хөкүмәт йортында иҗтимагый совет утырышы узды. Көн кадагына экология мәсьәләсе куелды. Шунысында билгеләп үтергә кирәк, хөкүмәттәгеләр совет әгъзаларының фикеренә колак сала, чөнки алар җирле халыкның мәнфәгатьләрен яклый. Утырышта нефтехимның әйләнә-тирә мохиткә тәсирен киметү буенча күрелгән чаралар да аталды. Мисалға, биолог чистарту құралмаларында тәмәмланған камилләштіру үшләрін атадалар. Мұннан тыш, нефтехимның хызмәт ветераны Василий Шуйски Түбән Кама муниципаль районы иштимағы советына кертілді. Әлігі қорар Айдар Метшин тарафынан имзаланған. Еш, энергиялі пенсионер, оның нәтижәлі шлиешегіне исеп тұтабыз дейді Василий Шуйски турында совет жетекшісі Хәмзә Бахманов. Нәтижәдә утырыштағылар Түбән Камада экологик форум узырға керек деген фикерге келді. Теманы дәвам итеп, нефтехим җәмгыятендә тирәк мохитне саклау буенча программа эшләнгән һәм шуның буенча чаралар күрелә. Әйтик, кулланышка яңа технологияләр, аппарат җайланмалар кертелә. Шул ук вакытта гамәлдәге җайланмалар да актуальлыгын югалтмый. Әйтик, күптән түгел генә эш куйга сәнәгать агымнары сыйфатын контрольләп тота торган автоматлаштырылган күзәтү системасы монтажланган. Мұнда ике сәнәгать мәйданынан килгән агымнарны автомат рәвештә контрольләп тота торган махсус җайланмалар урнаштырылган. Яңа система автоном рәвештә, ягъни кеше катнашыннан башка эшләй. Анализны үзе ала һәм нәтиҗәсен бирә. Шул рәвештә хәзер һәр 8 минут саен агымнар сыйфаты буенча онлайн режимда мәгълүмәт алына. Әгәр нормадан читләшү очрагы теркәлсә, техник контроль дәрәсе өстәмә рәвештә анализ ясай. Һәр эшнең максаты була, монысыныкы тирәк мохиткә китерелгән зыянның чыганагын билгеләү, хаманы туктату чарасын күрү. Предприятиедә мондый очракларга оператив рәвештә реакция бирә торган система да бар. Мөһим булганда компанияның диспетчерлык хезмәте, тирәк мохитне саклау бүлеге һәм лабораторияләр дә җәлеп ителә. Гомумән алганда картина мондый: сәнәгать территориясының җир астыннан чистартылган суага торган торбалар сузылган. Алар кисешкән 27 нуктада, ягъни кыюларга һавага газ чыгуны контрольләп тоту өчен махсус датчиклар куелган. Алынган күрсәткечләр автомат рәвештә компанияның үзәк диспетчерлыгына юллана. Мәгълүмәт җыела беренче зонадан 6 сәгать, 8 сәгать арасында, икенче зонадан 12 сәгать арасында. Шуны җыеп, без язып, фиксировать итеп барабыз. И кирәк булганда бирәбез инде. За сутки сводка делается. Бреж завод-то бренесе режим нанчықса, біз сразу реагируем инде рушеткенде. Шул рәвешле яқын келешекте атмосфераға шыға тұрған мәдделердің көлемі һәм составы белгіленешек. Йыл тәмамланырға берничә көн қалып бара, демәк, аңа нәтиҗәләр ясарда шак җиткәндер. Хәзер 2019 елда нефтехим җәмгыятендә булган төп вакыйгаларны искә төшерик. Сүз Ләйсән Сәйтовага. Татарстан Республикасы Президенты Рустам Миңнеханов указы белән Нефтехим ачык акционерлык җәмгыяте генераль директор Азатбек Мурзин фидакар хезмәте өчен медале белән бүләкләнде. Нефтехим җәмгыяте Мәскәүнең халыкара интерпластика 2019 күргәзмәсендә катнашты. Хиндстанның Мумбай шәһәрендә узган Индия Рубер Экспо 2019 резина әйберләре күргәзмәсендә каучукның 7 төрен тәкъдим итте. Олигомерлар һәм гликольләр заводының 67.05 цехында төзелгән яңа установкада продукциянең беренче партиясы алынды. Германияның Линде компаниясы делегациясы нефтехим җәмгыятендә яңа этилен комплексы проектын тормышка ашыруга кагылышлы мәсьәләләрне карады. Татарстан Президенты Рустам Миңнеханов безнең заман фестивалендә катнашучылар белән очрашты. Чакырылучылар арасында нефтехим җәмгыяте делегациясы да бар.
Нефтехим жәмғияты генерал директоры Азат Бикмурзин жетекшілігіндегі делегация Татарстан президенті Рустам Миңнехановның Дания әмірлігіне іш визитінде қатнашты. Оның қысаларында Копенгагенда Дания компаниялары вәкілдері білен ұшырашулар ұзды. Нефтехим халықара энергетика форумы қысаларында ұзған мақсус көргәзмә ішін нәтижелері бойынша гран-при һәм үш дипломға лайық болды. 12 апрельда Нефтехим жәмғияты акционерларының ғумуми жиылышы ұзды. Шуның қысаларында Татарстан премьер-министр орынбасары Рустам Ниғматуллин, Нефтехимнің директорлар совет рәйесі Руслан Шихабыдинов, компанияның генерал директоры Азат Бекмурзин һәм Түбән Кама муниципаль районы башлығы Айдар Метшин этилен заводында тұрмышқа ашырылған ике инвестиция проекты белән танышты. Нефтехим акционерлық жәмғиятына хызмет көрсәтә торған поликлиниканың автомобиль паркы шәһәрдә аналогы булмаған заманча медицина жиһазлары белән тәэмин ителгән ике машина белән тулыланды. Этилен комплексы төзелеше проектын тормышка ашыру буенча җәмәгать тыңлаулары узды. Николай Лимаев исемендәге махсус стипендия булдырылды. Быйыл аңа Нефтехимис һәм Нефт эшкәртү көллияте һәм Химия технология институтының 6 студенты лайық булды. Июн уртасына түзелә торган коллекторның ашық ысулы белән 6,5, ябығы белән 2,5 километры сузылған. Коллекторның ғымыми ұзынлығы 15 километр тәшкил итә. Компанияда дивинил стиролы синтетик каучук жетіштіру производства түзелеші бара. Ол сафқа басқаш, бізді дүнияға белгілі болған каучукларының барлық түрлері де жетіштіріләшек. Бұл компанияның өсеш стратегиясына кіртілген мақсат. Нефтехим ашық акционерлік жәмғиятының юридик идарәсі ел сайын уздырыла тұрған Россияның иң яхшы юридик департаментлары 2019 бәйгесендә жеңу яулады. Нефтехим продукциясы Россияның иң яхшы 100 товары бәйгесі қысаларында уздырыла тұрған Татарстан Республикасының иң яхшы товарлары һәм хезмәтләре этабында танылды. 31 июльдә шәһәр халкы Нефтехим җәмгыятендә беренче продукция алуга 52 ел тулган көнен билгеләп үтте. Әлеге чара химкомбинатның беренче генераль директоры Николай Лимаевның истәлегенә багышланды. 23 августа Нефтехим җәмгыятенә Ростов өлкәсе губернаторы Василий Голубов җитәкчелегендәге делегация эш сәфәре белән килде. Әлеге визитның максаты Нефтехим җәмгыяте эшчәнлеге белән якыннан танышу. Шул нисбәттән алар компанияның берничә производствосында булды. Яңартылған биологик чистарту құрылмасы шли башлады. Оны ашу тантанасында Татарстан президенті Рустам Миңнеханов, Таев жәмғияты генерал директоры, Нефтехим жәмғиятының директорлар советы рейсі Руслан Шихабыдинов, компанияның генерал директоры Азат Бекмурзин, Түбән Кама муниципаль районы башлығы Айдар Метшин һәм башқа рәсми затлар қатнашты. Нефтехим нефть, газ һәм нефть химиясе форумында катнашты һәм яңа яки яхшыртылған характеристикалы продукциялар номинациясында беренче дәрәҗә дипломға лайық булды. Нефтехим җәмгыятының хуҗалық идарәсендә махсус эш киемнәре чистарта торган машина кулланышка кертелде. Мәскәүдә Россия энергетика атналыгы 2019 халыкара форумы узды. Анда Нефтехим акционерлык җәмгыяте Siemens газ турбиналары технологиялары җәмгыяте белән узак елларга исәпләнгән техник хезмәт күрсәтүгә килешү төзелде. Әлеге документны Нефтехим җәмгыяте генераль директоры Азат Бекмурзин һәм Siemens компаниясының Россиядагы президенты Александр Либеров имзалады. Жәмғиятның генерал директоры Азат Бекмурзин Қазанда ұзған World Urban Parks 2019 халықара конгресінде қатнашты. Бұл конгресс өзіне барлық 5 континенттан 130 спикер һәм 1500-ден артық делегатны жиды. Тема паркларының һәм шәһәрләрне аларның экологик яктан тотырықлылығын һәм халық сәләмәтлеге мәнфәғәтен исәпкә алып үстерү. Аяз ағында Николай Лимаев есіміндегі нефт химиясы һәм нефт эшкәртү көллиятендә Нефтехимдә төзелергә тиешле метанол производствосы буенча җәмәгать тыңлаулары узды һәм халыкның фатихасы алынды. 13 һәм 14 ноябрьдә шәһәрдә химкомбинатның беренче генерал директоры Николай Лимаевның 90 еллыгына багышланган чаралар узды. 2019 ел Нефтехим җәмгыятендә Лимаев елы дип игълан ителде. Нефтехимиклар ул җитәкләгән чорда компанияның дөнья күләм танылуын һәр даим истә тота. Қазанда республиканың ішші яшлер орасында «Наше время» біздің заман фестивалінің финал ұзды. Нефтехимиклар бірнеше номинация бойынша призлы орынларға шықты, командалар орасында бұйылда бірінші орынны яулады. Техник контроль идарәсенең биологик чистарту құрылмаларын контрольдә тота торған лабораториясы Татарстанның алдыңғы лабораториясы буларак танылды. Компанияның үзәк диспетчерлік пункты өзгәртіп құрылды. Бері де санитар узел һәм туклану бүлмәсе барлыққа келген. Жилләту системасы камилләштерілі, яңа оператив диспетчерлік әлімтә жиһазы һәм күшірмә техникасы сатып алынған. Шулай да иң мөхиме деп производство мониторингі системасына модернизация уздыруны һәм технологик процесслар барышын онлайн режимда күзәтіп тұру мөмкинлігі бере торған видео сцена қойылуын отарға керектір.
Түвенкам Россия Феннер Академиясы ғалимдерін қабыл етті. Олар компанияның биологик чистарту құрылмасында да болды. Әбу шырашының түп мақсаты шәхәрнің экология тұрышын яқшырту юлларын ізлеу. Олдағы қызметтәшілік барышында Түвенкам сәнаға чілтерінің тирәяқ мұхетіні сақлауға қоғылышлы мәселелерін хәлі түс сәйесеті болдырлашақ. Каучук дүния базарында зур сұрау біле қолланыладырған нефтехимесі продукты. Нефтехин жамаятынданың бірнеше түрі жетіштірілі. Әйтерге керек сатып алушылар тәлебі бойынша олардың марка ассортименті дайым рәуішті артып тұры. Синтетик каучук заудында 1500-нан артық кіші ішілі қамыл компанияда ең зор подразделілерінің бірсі болып саналы. Бұйыл СКДН каучугын жетіштіру производствосында камилләштіру ішілері башқарылған. Белгілі әлігі проектіні башқарғанда производствосының әйләнетер әмхіткет әсерінің кеміті да есепке алына. Мисал үшін каучук балшығын тұтып қала тұрған узел түзілген, бұл яңалық ағымсуларының сипатын яқшыртуға тәргіш берген. СКДН каучугын қолданушылар бектілеп сатып ала, чүнкі ол полимерларыны дүнияның танылған барлық шин жетіштірушілері қолана. Негізде аннан машина тегірмешілері ясала. Синтетик каучук заводының 30-шы сықында салқын жетіштіре тұрған яңа установка түзілген. Каучукларның яңа түрлерін өздәштіру предприятиеда жетіштіріле тұрған продукция ассортиментін арттыру білен бір реттен, халықара базарда лидерлік позициясын сақлауға негіз болып тұра. Бутил каучук заводы өз тарихы дәуамында жетіштіру көрсеткішлері тұтырықлы өсіште болған көетілі производство. 1989 жылда 45 000 тонны каучук жетіштірілсе, 2019 жылда ол 220 000 тоннадан артып кеткен. Береде 2004 жылдан ғалы бутил каучуклар шығарыла, әрігі производствоның еллік қуаты 30 000 тонны болып, оны планлы рәуіште арттыру нәтижесінде бұл көрсеткіш 150 000 тоннаға жеткірілі. Нефтехим каучуклары шыны жетіштірушілер тарапынан зур сұрау біле қолданыла, шуңада предприятияларының ықтияжын қанағатлендіруге тырыша. Әмінің үшін нықлы һәм шанышлы база, күйлі үшлей тұрған жиһаз жайламалар, жайға салынған жетіштіру шылбыры тәләп етілі. Һәм береде уақыт мәселе бола алмай, һәр технолог жиһаз өз функциясын үтігәлі өтерге тиеш, шуңада зауытта капитал ремонтқа қора жетті. Ағымдағы елда технолог жиһаздарын яңарту программасы негізінде бірнеше шара тұрмышқа шырылған. Оларда баш приборшы, баш энергетик һәм баш механик хезмәтләре белгечләре дә қатнашқан. 2020 жыл ішінде шундай ук программа эшләнгән һәм расланган. Оның буенча 13-18 сыкта каучукны түсі бойынша айыра тұрған мақсус система қолданышқа кіртілерге тиеш. 13-17 сыктағы сафтан шыққан бірнеше аппарат БК-5 сыкында технолог процесс біле идәрә ету системасы яңартылашақ. Заводта тирәяқ мұхитны сақлау программасы да оңышлы эшләй. Ел дәвамында продукцияны авто һәм тимер юл цистернасына тутыру һәм ағызуының герметиклығын тәэмин итү өчен бірнеше стендер монтажланған. 13-18 сыкта да быйыл күп үзгәрешләр булған. Хәзер биредә каучук брикетларын тимер материалдан эшләнгән контейнерларга тутыралар. 2019 елны шундый уңышлар белән тәмамлап, завод коллективы зур өметләр белән аяк баса. Этилен заводы соңғы елларда көп өзгерішілер кешерген, жетіштіру қуатлары артқан, продукция сифаты көтерілген. Заводта бұл тирәяқ мұхитын сақлауға қағылған көлемлі шаралар көрелген. Мисал үшін подразделіне де факеллар ремонтланған, оларының жетіштіру шәнлігі арттырылған. Шулайық завод цехларында су сарыф ету системасы камилләштірілген, тұнықландырылған суны есепке алу приборы монтажланған. Капитал ремонт уақытында планлаштырылған ішілер де толайым өтелген. Сықта резервуар паркі ішінің қорқынышсызлығы тәләпләр өлкәсіндегіне түгел, объектның экологияқта нормативларға туры келу үнәлішінде де нәтижәлі өзгәрішлер қолданышқа кіртілген. Бүгін завод коллективы алдында яңа установканың шанышлы ішін тәмин ету бұрышы тұра, аларға автоматлаштырылған идарәйту системасы ярдәм ете. Мәселен, тирәяқ мұхитке газ шығуны білдірә тұрған датчиклар һәм сигналлар қойылған. Алар нормадан читләшүнең һәр ишрагын тирки һәм хәбәр итә. Белгечләр әйтүенчә, мондагы технология Америка, Канада, Бөек Британия кебек җитештерү сәнәгате алга киткән илләрдә киң кулланыла. Быйыл олигомерлар һәм глюкольләр заводында моноэтилен глюкольләр һәм югары молекулярлык куатты полиэтилен глюкольләр чыгара башладылар. Аларны куллану өлкәсе киң, әйтик ул стабилизаторлар, антистатиклар, төрле чистарту һәм юу чаралары җитештерү өчен шима булып тора. Шул максаттан аның ике сыхында төзелеш монтаж эшләре башкарылган. Моноэтилен глюкольләрнең яңа маркасы апрель аенда ук алынган, әкез айларында заводта югары молекулярлык куатты полиэтилен глюкольләр чыгара башлаганнар. Менә шушы инде кабырчыкка әйләндерелгән, ягъни кристаллаштырылган югары молекулярлы каты полиэтилен глюкольләр. Аны әлегә 25 килограммлы капчыкларга тутырып заталар. Камилләштерү эшләре барышында шул уникаль кабырчык ясый торган машина сатып алынган. Технологияга килгәндә, монда каты полиэтилен глюколь югары температурада сыек хәлдә килә. Процесс автоматлаштырылган. Капчыкларны палетка робот ярдәмендә урнаштыралар. Соңгы этап әзер партияны пленка белән тирү һәм кулланучыларга зату.
Подразделение башқарылған шлет турында бірнеше кенелік студияға келген қонағыбыз, зауытның ПТО бөлігі инженері Регина Кузнецова сөйледі. Язманы сізге де тәлім етебіз. Қайырлы кеш, есенмісіз? Гүзел затлар біздің студияда сирек бола. Әзірек кен өзіңіз білен таныштырып кетегіз әлі. Предприятиеде менде 13 жылдан артық ішлем, зауытта почти 8 жыл. Документация тексереміз, зауытқа, цехларға бұлышамыз. Документация сара. Производство техник бөлеге, олар мына бу тек көбірек бетінде технология бойынша, әйбе технология болғач, сіз бүтін зауытта жетіштірілген продукцияны көп болырға тиіш, нендей планнар әзірек кенә барса бойынша да хабардадыр инде аңлауымша. Ничек мына үйрету ішлері алып барыла, біледір егізме? Біледір егінде үйрету ішлеріні, біз әлік бетінде екі түрлі зауыт, окисетилен едік, хам олигомерлар зауыты еді. 1 февральдан 18 жылдан бізді бірге қоштылар. Башта бик кыйын, бәлки біз бір-біріміздің технологиясын білмедірек. Но уақыт ұза бара, біз үйрендік, бір-бірімізге болышып, кеңешлесіп, нешік ішлерін шұғылындыра керек, барға керек, бұтысында бізге сөйледік бір-бірімізге. Шуңа көре, қазір андай бір проблемаларда жоқ. Көп кіне зауытларда, көп кіне подразделениелерде, мына бұл өзек диспетчер бөлігіне информация келер үшін, Индер узлерінде базат, мына бу деген цифрлы технологиялар кертеле, мына сізде ол ничек тұрып барылама, сіздің индер программаға кіртесіздер бит инданы. Бүтін компьютерлар шыға бір централизованный программа, һәм диспетчер ул бүтін цифрларны түні бойы жиып шыға дегенде, ертеңгіге инде біз аны директорларға һәм бүтін управление көрсетебіз. Мына сіз айттыңыз әлі, бик ерте келе алмаймын дейді, ертеңіз нешеден башланасың? Ерте башланады біздің отчетлар жию. Ерте білім бүтін справкаларын жиып, мен оларыны директорға, һәм главный инженерға беріп, начальник ПТО-ға беріп жіберем енді. Ол справкалар бойынша олар нешік күн ұжғанын қарап әйтелер. Ел ақыры нендейдір нәтижелер ясар уақыт бүтінде олай бет. Мына сіздің подразделениеде 2019 жылда нендей мына тіге атап әйтерлік уақиғалар болды. Нинди, бәлки, яңа производстволарда жіберілгендер, нәрселерін атай аласыз? Әйе, шынапта біздің ел ақыры итогы бойынша бик үш производство жіберілді, бірісі КДИМ деген, екіншісі МПК, үшіншісі ТПК. Алар ха біздің ішлілер, Аллаға шүкір, бүтін нормаларын тұталар дегенде, и продукциясын отгружать тілерінде керекті объемларында. Ешілер де келедір енді, мәнінде мүмкіндіклер берем, бұл яңа производствалар завод үшін. Қазір жаңа продукция біздің бетон ясайтырған продукция чистейші мойшы средствыларда енді шығырлені ол МПК, ТПК. Әкедейін бойынша біз аны первизонаға катализатор иттіріп жіберебіз. Шуңа көре химияға енді бік әйбәт деп ойлайым, шүнкі өзі біздің производство экономия болып шыға енді. Заводқа ешлер келемінсің? Яңарту, мына бұл кадрлар білен ішлен нешік бара, нешік сіздің фикірінші, мұнда сіздің фикірдің нәтін ұлайғалы, нешік ешлер? Әлбетті ешлер келе, шүнкі завод кеңейе бара, үлкен кішілерінде пенсия кете біздің, и бік тәртіпілі ешлер келе, оқыған, білімлі, шуңа көре біздің завод алға таба бара. Әттубән қамы нефтехим, нәрсесі білен өзіне тарта? Мен өзім химический технологияны бек жаратым. То есть, нәсте неде процесслар ұзғанын, неде процесслар технологияда барғанын. Шуңа көре мен химияға келдім. Мен ешлер шулай деп те өлім, оларында шында шығылар бар деп. Яңа технология білір үшін, яңа технология асваивать үшін, өзінің кругозорын кеңейту үшін. Ә сізіне өзігізіне Түбән қамы нефтехим нәрсесімен тартты, қойда ашылы башылаған едігіз, карьера нешік? Ілікі уақытта шәһәрдә бик эш күп түгел иде. Безнең битендә техникумнар, нефтехимический институтлар, нефтехимический техникумнан соң мин сразу химияга эшкә урнаштым. Безнең эшне 1822 цехта башладым, укладчик-упаковщик булып. Аннары инде кернеп үйрәнә-үйрәне үскәрәп мендем дигәндәй. Заводта правком тарафыннан эшләнгән эшләр, вот нәрсәдә уңайын күрәсез? Дилне балага, дилне әнигә путевка бирәләр. Аннары жал итәргә, жилы якларга җибәрәләр безнең санаторийларга, вазиячи, жмин воды, правком әйбәт эшләр безнең аслында. Экология программалары буенча нинди чаралар күрелде 2019 елда, бәлки алга таба да планнары бардыр, барбет ниндидер камилләшү эшләре дә алып барылгандыр. Иге біздің заводта экологический программалар разработан ішлетіп біз аларына үйіштірдіқ. Бүттін тілеген планларына біз тұрмышқа үштіқ, Аллаға шүкір. Дүрт природоохранный
мероприятия да біздің, біз оларыны үшін бітірдік дейді. Бір мисал ғана кете араласы мүнерсе бойынша? Экология бойынша біздің ғана ғоди насослар тұрады, еқа екі тартысывой уплотнение білі насослар қоябыз, шынки олар более герметичный, уже атмосфераға безопаснера қолайынды. Не бұл идарайты системалары бойынша, яңа бұл заманша технологияларына кірту бойынша, шулук, не бұл типа цехлары яңартылды, қойсымдан нинди ішлер алып барылды? Бұл біздің 1714-15 цехлар бойынша, технология бойынша өзгерішлер болды, жаңа системалар кіртілді, 1716 цехта да кіртілді алар. Шуңа көрі біздің қа технология болы стабильный, кіші уже процесқа кілішмей технология өзі, Если бря на всякий шамасайн, без аларны, если не уж где-то без турнита же где-то без. Хозяин не сакла бы инча, не дичара лар курле. Кшея техник безопасности пунча спецодежда бир лебитнит без нин средства защиты органов дыхания диганде тоже он сюда бар дополнительные плащлар на бир лебаша, то есть шлер албарала, а нам пунча кшне оградить и тергетр шалар инде негативный фактор лардан. Не тізді мітінде біздің яңа елберімдері жетті, көпті қалмады енді, көп күші енді сихри мезгілдер күтіп күйеші. Яңа елді мүмкіндіктен пайдаланып, бәлкі құтылып. Бүтін дұсларымны, бүтін танышларымны, бірге ішілеген коллегаларымны жаңа жыл білен дәбірі кетем. Сізге ұзын ғымыр, есенлік саулық, балаларығыз есен сау болсынлар, бәхетлі болығыз. Яры, сіздің де берем білен, сіздің де тілекілеріңіз үшін қарсын. Оңышлар тілеп қаламыз. Уақыт тауып келгеніңіз үшін рахмет, сау болыңыз. Сізге де рахмет, сау болыңыз. Нефтехин жамғатында шәуші яшлер арасында мен білем интеллектуал ойыны ұзды. Мұнысы биылғы сезонға нүкте қойды. Анда 16 команды қатнашты. Бүгін компанияда шәуші қызметкерлерінің 40%-ын яшлер тәшкіл етті. Компания жетекшілігі оларға зор үміт бағылай. Шуңа да яшлер саясатына зор ықтибар берілі. Мұндай ойындарда олар ұшыраша, көріше, аралаша. Бүтінлей башқа атмосфера. Үш орында оларның қайсы смена начальнигі, қайсы аппаратшысы, қайсы машинист. Үстел артында олар достар. Нәтижеде компанияның фәнни технологиялық үзек командасына теңдер табылмады. Кубок та оларға тапшырылды. Әлігі конкурста мен енді үшінші тапқыр қатнашам. Бүгін шай, әр уақыт қатнашамыз. Рахатланып келеміз, рахатланып білеміз. Әр уақыт қатнашамыз. Берем алды уақиғаларын біздің хабаршылар әне шулай көрді программамыздың башынан қарай алмаған архиварына. Біздің тапшырлар білен media.nkn.ru сайтынан таныша аласыз. Тапшыру ақырында сіздің экологик білішмә күті. Мен Айрат Мұхамедханов сіздің біле келесі елі қадар сау болашам. Яңа ел, яңа шаттықлар алып келсін. Бәхітлі болығыз.